Айналайын, кімге кеше біле? Отырып шайымды құйшы, айналайын, жұмыстан шөлде бөлейік деп келдік. Отырып дейді. Отырғызасыңдар сендер мені. Осы үйге құлдыққа келгенмін ғой мен. Отырып құйсай? Құямыз ғой немене? Енді бір өзім үлгере алмайсам не істеймін? Мына бала қашан үйленіп, қашан мен келін жұмсап, қашан рахаттанып шай ішіп отырар екен осы? Асықпа, жетесің оңбеді. Әкел пилайыңды. Ертең Қабылың ер жетіп, үлкен жігіт боп, оқуын бітіріп әскерге барып кеп, Ай, той жасап берем Қабылым. Ей, жаным әшейін, жаным әшейін. Рахаттанып отырасың әлі. Көресің әлі, мынандай келін әкеледі әлі. А, Қабыл? Кімді аласың, соны айтшы. Айт, айт. Ұялма, айт. Қай қызды алам десең, соның қалың малын төлеп әперем. Мен ба? Мен әжемді алам. Әжең не сенің? Ол менің шешем ғой, менің анам ғой ол. Ну что? Сен де мен шешемді алып отырсың ғой. Сен алымды сызық салып ше, күнде сабайым. Шай, шай, шай.